Гигиена қолдың тазалығынан басталады. Бұл ең басты қағида. Өкінішке орай, медицина қызметкерлерінің небәрі 3/1 бөлігі ғана нұсқаулықпен ұсынылған гигиена шараларын ұстанып отырады. Және жағдай сіз ойлағаннан әлдеқайда қиын болып келеді. Осының барлығы жыл сайын медициналық жәрдем көрсетумен байланысты инфекцияларға бүкіл әлем бойынша миллиондаған адамдардың шалдығуына әкеп соқтырып отырады. Және осындай қауіп-қатер ошағына пациенттер тап болып отырады. Инфекциялар одан да қиын ауруларға әкеп соқтырып, ауруханада жату уақытын ұзартады. Пациенттер мен олардың отбасылардың шығындарын арттырады. Денсаулық сақтау жүйесіне қосымша қаржылық ауыртпалық салып отырады. Және ең бастысы, көп жағдайда адам өмірі үшін шынымен де қайғылы зардаптарға әкеп соқтырып отыруы мүмкін. Кері айналдырайық па? Мұның барлығын айналып өтуге болады. Себебі таза қол шынымен өмірді құтқарады. Қол микроорганизмдерді жұқтырудың негізгі жолы. Сол себептен қол гигиенасы инфекциялардың тарауын болдырмайтын ең маңызды шара. Қолыңызда анық лас белгілері жоқ па? Қолыңызды спирттік негіздегі антисептикпен сүртіп отырыңыз. Қолыңыз анық түрде ластанған немесе былғанған ба? Немесе дәретханадан шықтыңыз ба? Нұсқаулыққа сәйкес қолыңызды сабынды сумен жуыңыз. Қолыңызды сулаңыз, қолыңызға сабынды жеткілікті мөлшерде жағыңыз. Алақандарыңызды бір-біріне ысқылаңыз. Оң алақаныңыз бен сол жақ қол білезігінің сырт жағын ысқылаңыз және керісінше істеңіз. Екі қолыңыздың саусақтарын бір-бірімен айқастырып, алақандарыңызды бір-біріне ысқылаңыз. Саусақтарыңызды құлып етіп біріктіріп, қолдарыңыздың алақандарын бір-бірімен ысқылаңыз. Үлкен саусағыңызды айнала отырып ысқылаңыз. Қолдарыңызды ауыстырыңыз. Оң жақ қолыңыздың бүгілген саусақтарымен сол қолыңыздың алақанын алға артқа қозғалумен айнала отырып ысқылаңыз. Қолдарыңызды ауыстырыңыз. Қолыңызды сумен жуыңыз. Бір рет қолдануға арналған сүлгімен жақсылап құрғатып алыңыз. Пациентпен жұмыс істеудің алдында қолыңызды әрдайым антисептикпен сүртіп отырыңыз. Биолайды тек нұсқау болған жағдайда ғана тағу керек. Бұл жағдайда оларды пайдалану қол тазалығын сақтаудың қажеттігі жоқ деген мағынаны білдірмейді. Қорғану аспаптарының бірнешеуін қолдану арқылы сіз өзіңізді де, пациентті де инфекциялардан кепілдендірілген түрде қорғайтын боласыз. Пациент жанасқан немесе сіз жанасатын заттарды өңдеуді ұмытпаңыз. Биолайды ем шарасы аяқталған сайын тастап отырыңыз. Оның бетіне жанаспау үшін ішіне қарай аударып шешіңіз. Осыдан кейін қол гигиенасы шараларын орындаңыз. Қолыңызды әрбір науқасты қараудың алдында және қарап болғаннан кейін өңдеп отырыңыз. Мұны үнемі орындап отыруға ерінбеңіз. Гигиена шынымен де өмірді құтқарып қалады. Антисептиктерді дәрігер мен пациент бір-біріне жанасатын жерлерде, адам көп жүретін жерлерде, сондай-ақ қолды былғап алу қаупі жоғары жерлерде қойып отырыңыз. Өмірімізді анағұрлым салауатты етейік. Қол гигиенасы осыған әкелетін алғашқы және басты қадам. Тазалық қауіпсіз медициналық жәрдемнің кепілі.